Ал енді не айтасын дегенде жазық маңдай, қырмұрын, ақ құба, ақ қу мойын, аршын төс, қара торы, қиғаш қас, ақ сары қыздар әлі маған жаудырап қарап отыр. Енді не айтарымды өзім де білмедім. Алма ағаштың бұтақтарын қайыстырып, өзбе кім қолын созар екен деп жерге телмере қарасып, сабағында самсап тұрған хош иісті піскен алма секілді осынау тәтті қыздардың қасына ілгері қарай үндемей одыраңдап бос орын іздеп өте беруді орынсыз көрдім бе білмеймін. Рұқсат па кіруге деппін тағы да сасқалақтап. Есік жақ қатарда екінші партада отырған шашы көмірдей қара, жазық маңдай, қызыл шырайлы қыз күлкі қысып, теріс айналып кетті де, танадай көзін жалт еткізіп, қайтадан маған қарады.